Индер аудандық орталық кітапханада дүниежүзілік кітап және авторлық құқық күніне орай кітап шоу 2023 фестивалі өтті. Шара алдымен Балдәурен Бөбекжайының кішкентай бүлдіршіндері дайындаған қойылымен бастау алды. Балалар жазушысы Бердібек Соқпақбаевтың «Менің атым Қожа» повесін сахналады. Шараны аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйесі ұйымдастырды. Кітап тарих шежіре бөлімінде кітап авторлары, журналистер Сеу Халықов пен Жанай Амантурлин, Шоқан Уәлиханов орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Баубек Бақышев сөйлеп, акцияның маңызына тоқталды. Қаламгерлік жолға келудің қыр-сырымен бөлісті. Тантыс тілші ретінде мақала жазып жүрдік. Кейін штаттан тілші де атай бастады. Алғашында енді бір кішкене қызығушылықпен бір өлең жазатын болдық. Ол енді кейін қойдық қой, өлеңіміз кемес екен. Кейін сосын бірақ сол жазбаларымыз газетке шығып, сол болса индерге редакцияға сөйхандар бар, атпен келіп материал тапсырамын. Сол кезде атпен келіп редакция. Ол кезде қырда көлік атпен жүреміз ғой, көлік жоқ. Сөйтіп сөйтіп жүріп, осы 2003 жылы индер газетіне жұмысқа шақырды. Сол дипломсыз дымсыз жұмысқа кіріп, кейін сырттай оқып, сол осы еңбек жолымыз. Сол Сансызбай ағамыз бар, марқұм Кеңес ағамыз бар, бүгінде Сейхан бар, солармен сол ағаларымен етене араласып, сол ағаларды көрген түйгенін. Кітапхана меңгерушісі Дина Аренова, орыс жазушысы Виктор Казадойдың «Алаш көсемі» Әлихан Бөкейханов туралы жазылған «Человек эпоха» және журналист Жанай Амантурлиннің «Ат арылдан ауған көш» кітаптарына шолу жасады. Бүгін енді біздің Атырау облысы Индер аудандық үлкен кітапханада керемет ауқымды шара өтіп жатыр. Жалпы осы Индер аудандық кітапханасы орталықтандырылған мықты-мықты шараларды, жаңа форматтағы, әртүрлі бағыттағы шараларды өте көп өткізіп жатады. Оның ішіне қатысып та жүрміз, куәсіде болып отырамыз ылғи да. Сонымен бірге бұнда түнгі кітапхана деген шара өткізу деген үрдіске айналған. Бүгінгі өткізіліп отырған шара ол бүкіл республика көлемінде өтіліп жатырған кітап мерекесіне орай мынау бір уақытта бір мезгілде Қазақстан Республикасы мемлекеттік кітапханаларын ұйымдастыруменен ауқымды шара кітап фестивалі болып жатыр. Бұл кітап шоу деген ауқымды шара бүгінгі біздің ауданымыздың кітапханасында да өз дәрежесінде өте жақсы күйде өтіп жатыр. Неге бұл шара өтіп жатыр? Себебі кітап деген біздің байлығымыз, кітап деген біздің асыл қазынамыз. Біз барлығымыз да бала кезімізден кітап оқып, кітапты мүжіп өстік десек те болады. Сондай ұрпақтардың санатынанбыз. Ал қазіргі уақытта әлеуметтік желі елді билеп алған уақытта жастардың, оқушылардың, жалпы халықтың кітап оқуға деген белсенділігі өте төмен. Сондықтан да осындай шаралардың жиі-жиі өтіп тұрғаны әрине өте жақсы деп ойлаймыз. Бұл шараның өзіндік мәні сол, бұл жерде жаңағы жалпы халықтың, оқушылардың, жастардың кітап оқуға деген белсенділігін ояту. Сондықтан да бұндай шаралардың жиі-жиі өтіп тұрғаны әрине жақсы болар еді деп ойлаймын. Кітапхананың материалдық техникалық базасы жыл сайын жаңарып отырады. Өткен жылы 21 компьютер, 17 көп функциялы принтер мен басқа да технологиялармен жабдықталған. Акция кітап шаһарына саяхат желісімен қорытындыланды. Сұңқар Ерсайынұлы, Нұрсұлтан Нұрсейіт, Индер ауданынан.